Электрондық үкімет порталы арқылы енді әркім әртүрлі бланк, өтініш, түбіртектердің үлгілерін алуға, қажетті анықтамаларға тапсырыс беруге, сондай-ақ жол ережесін бұзған үшін айыппұл төлеуге мүмкіндік алады. Сондай-ақ заңнамалық және нормативтік актілермен танысып, қажетті анықтамаларға тапсырыс бере алады. Электронды үкіметтік порталдан өте қарапайым түрде ақпараттарды алуға болады. Атап айтсақ, мысалы, көбінде көп тұрғындар үйінен жәнегі балаларын балабақшаның кезегіне қою үшін бұл жерде олар балабақшаға барады және кезекте көп тұрып қалады. А мына электронды үкіметтік портал арқылы олар үйде отырып ақ жәнегі мекемелерге бармай порталға кіріп тіркеліп балаларын балабақшаның кезегіне қоюға болады. Сондай-ақ отбасында зорлық көрген нәзік жандылар да осы жерде шағымданса болады және оларға дер кезінде көмек көрсетіледі. Көптеген нәзік жандылар үйінен шығып құқық қорғау органдарына баруға ұялады. Олар үшін бұл ыңғайлы деп ойлаймын. Алматы қаласы әкімдігінің интернет ресурсында мемлекеттік қызметтерді алу тәртібі жөнінде толық ақпаратты табуға болады. Бұл интернет ресурстарында бірқатар төлемақылар қызметін көруге болады және мына жерде интернет сайттары көрсетілген. Осы интернет сайттары арқылы өздеріне қажетті мәліметтерді алып, бірқатар жұмыстарды жүзеге асыра алады. Жер тіліміне қатысты актілерді толтырып, осының қызметін ала алады. Және 18 жасқа дейінгі балаларды отбасыларға мемлекеттік жәрдемақыны тағайындау кезде қызмет көрсету түрлерін ала алады. Алайда халық арасында сауалнама жүргізгенде электронды үкімет жайлы естігенмен қалай қолдану жөнінде бейхабар болып шықты. Көбірек білсек, электрондық үкіметті қолдану жайлы арнайы курс ашылса деген ниеттерін айтып қалды кейбіреулері. Естігеніміз бар, бірақ та қабыл неткен емес бізге. Әрине, тез уақыт тез алады, көп уақыт алмайды және ыңғайлы деп ойлаймын. Негізі естігенмін, бірақ былай толық мен білмеймін. Наверное, специально курс болу керек. Все-таки курс болса, наверное, легче будет. Оны бірде біреу біледі, бірде білмейді. Мен де мысалы жартылай білемін, жартылай білмеймін ғой, сол сияқты зат қой. Алдағы уақытта қараша айының соңына дейін қаладағы халыққа қызмет көрсету орталығының төртеуі де осындай шара өткізіп, 800 адамға ақпарат беруді жоспарлап отыр. Гауһар Тұрсынбек, Жүсіп Дәулетов, Алматы телеарнасы.